Қазақтың мына тұлғаларының барлығы өздерінің шын аттарымен емес, лақап аттарымен танымал болғанын білесіздер ме? Мысалы, Абайдың шын есімі Ибрахим пайғамбардың құрметіне қойылған. Ыбырай Алтынсариннің да шын аты Ибрахим. Шоқанның шын есімі Мұхаммед Ханафия. Мағжан Жұмабаевтың шын есімі Әбіл Мағжан. Қаныш Сәтбаевтың шын есімі Ғабдулғани. Қабанбай Батырдың шын аты Ерасыл. Ал Кейкі Батырдың шын есімі Нұрмұхамед. Ахан Серінің шын аты Ақжігіт. Жаяу Мұсаның шын аты Мұстафа. Ғабит Мүсіреповтің шын аты Ғабдулғабит. Ал Мұқағалидың шын есімі Мұхамедқали. Шәкен Аймановтың шын есімі Шахкәрім. Бек Тоғысбаевтың шын есімі Сафхозбек. Ал Ахан Нұрмановтың шын есімі Ахметбек болған екен. Ал сіздерші, кімдердің шын есімдерін білесіздер? Төменде жазып кетіңіздер. Тіпті сіздердің өздеріңіздің де лақап аттарыңыз бар шығар, иә?